Елордада 3-ші халықаралық театрал фестивалі өтті. Дәстүрлі өнер мерекесі бұйыл Абай атындағы мемлекеттік сыйлықтың иегері, жазушы-драматург Роза Муханованың шығармашылығын арқау етті. Мәңгілік бала бейне Фариза, Бупай ханым, Сара. Бүгінде Роза Муханова театр үшін өндіртіп жазған қаламгерлер некен саяқ. Ол театр қоржының небір тағылымды туындылармен байытқан қуатты қалам иесі. Еліміздің түкпір-түкпірінен жиылған белді ұжымдармен Қырғызстан, Әзербайжаннан келген әртістер бір апта бойына бас қаладағы сахналарда өнер көрсетті. Ал олардың қарым-қабілетін көзі қарақты көрерменмен бірге Әлия Бөпежанова, Амангелді Мұқан, Анар Еркебай сынды белгілі мәдениет майталмандары бағалады. Фестиваль Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ драма театры әзірлеген «Мәңгілік бала» бейнеспектаклімен ашылды. Жалпы автордың да драматургияға сара жолы аталмыш қара шаңырақта театр кемеңгері Болат Атабаевтың ақ батасымен басталған болатын. Түркі дүниесі, түркі мәдени кеңістігінде мынау драматургтердің арасында біздің Роза Мұқанованың шоқтығы биік, себебі «Мәңгілік бала» бейне, Сара, жаңағы Бопай ханым, Фариза, Муза, осы қойылымдардың барлығы да біздің бір рухани құндылығымызды дәріптейтінде үлкен өміршең туындыларға айналды. Сондықтан фестивальдің басты мақсаты да сол, Роза Мұқанованың драматургиясын, шығармашылығын дәріптеу болып есептеледі. Осы жолы бір жаңа есімдерді ашқымыз келеді, әсіресе жаңа режиссурада не болып жатыр. Сондай ақ бұл күндері Елордада Роза Мұқанова шығармашылығы әдебиет, театр, кино атты халықаралық ғылыми конференция ұйымдастырылды. Іс шараға еліміздің руханият саласының белді тұлғалары, жастар мен автордың оқырмандары қатысты. Сондай ақ Түркия және Мысыр елінен әдебиеттанушылар арнайы келді. Жиылған қауым Роза Қажығалымқызының қазақ әдебиетіндегі айшықты орны мен қолтаңбасын талқылады. Конференцияда драматургтың түрік тіліндегі жинағының тұсауы кесілді. Мысыр елінен, Түркиядан, Германиядан ғалымдар келіп жатыр. Ол енді шығармашылықтағы ғылыми айналымға елінген менің мына пьесаларыма талдау жасалады. Енді болашақта жасайтын жұмыс та, істелінетін іс те көп. Қызмет етуіміз керек ұлтқа, оқырманға, көрерменге. Белгілі жазушы, драматург Роза Мұқанованың 60 жас мерейтойына орай Елордадағы Қалибек Қуанышбаев театрында салтанатты кеш өтті. Онда зиялы қауым өкілдері мен қоғам қайраткерлері бас қосып, авторға жүрекжарды лебізін жеткізді. Шараға сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев та қатысты. Ол мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың құттықтау хатын оқып берді. Президент құттықтауында жазушыны бірегей қолтаңбасымен қалың оқырманның жүрегінен орын алған қарымды қаламгер, дарынды драматург ретінде құрметтейтінін атап өткен. Қазақтың маңдайына біткен бір туар әнші Димаш Құдайбергенге арналған көрме туған жері Ақтөбеде ашылды. Ол дүние дидарындағы Димаш деп аталады. Себебі мұнда талант иесінің балалық шағы ғана емес, өнерде жеткен жетістіктері қамтылған. Киген киімдері халықаралық додаларда алған жүлделер әспеттеліп, көп назарына ұсынылып отыр. Тіпті әлемнің түкпір-түкпіріндегі жанкүйерлері тарту еткен кәде сыйлар осында. Атақты Джеки Чанның Димашқа берген сыйлығын да көрмеден көруге болады. Десе де экспонаттардың ішіндегі ең құнды әрі ерекше зат ол әрине Димаш бөленген бесік. Бұған дейін мұндай көрме Елордада ұйымдастырылған болатын. Қазақтың мақтанышына айналған Димаштың өмір жолы баяндалатын көрмені өңір жұртшылығы бір ай бойына тамашалай алады. Егемендігім, елдігім осындай атаумен Елорда төрінде алғаш рет мектеп оқушылар арасында республикалық айтыс ұйымдастырылды. Жастар арасындағы аламан айтыста топ жарған жүйрік қоламен әспеттелген қоңыр домбыраны иеленеді. Айтысқа әр өңірден 22 жас ақын қатысты. Олардың қарым-қабілетін Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты айтыскер ақын Ринат Саитов бағалады. Сөз сайысында бас жүлдені Шымкентті көрен Ислам Әлі Біржанұлы жеңіп алса, бірінші орында маңғыстаулық өнерпаз Бейбіт Байжігіт қанжығалады. Айтыстың мақсаты, яғни осы жастарымызды, мектеп жасындағы біздің ақындарымызды сахнаға тәрбиелеу, сонымен енді мектеп оқушыларының арасында ұлттық дәстүрді, домбырамызды, дәстүрлі мәдениетімізді насихаттау мақсатында жасалып жатқан нәрсе. Бұл айтыс деген енді бұның мақсаты көп қой, жан жақты синкретті өнер болғандықтан. Тілді дамыту мәселесі, білімді, ағартушылықты, енді қандай біздің ұлттық құндылықтардың барлығын насихаттау мақсатында осыны жасап жатырмыз.